Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, эфирде қорытынды жаңалықтар. Алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Облыс әкімі Алтай Көлгінов егіс алқабында болып, далалық жұмыстармен танысты. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Шыңғырлау ауданының әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы баяндалды. Бұл ауданда бақша баптап, жерден берекесін тапқан шаруалар қатары көбейіп келеді. Жерден несібесін тапқан диқаншылар өз өнімдерін саттыққа шығара бастады. Бұл туралы толығырақ бүгін мен Айым Нұрғалиев айтып беремін. Техника білім беру ұйымдарында тәлімгерлікті дамытуға маңыз берілмек. Осы мақсатта Орал трансформатор зауытында семинар өтті. Бұл туралы толығырақ мен Гүлден Аюпова айтып беремін. Оралда екінші рет егізді болған отбасыға облыстық телеарна ұжымы қолдау танытты. Жас шанаңды сайла деген бар. Дегенмен бұл қағиданы көп адам қолдана бермейтіндей. Былтыр қыс ерте түсіп, көмірсіз халық қиналып қалған болатын. Ал енді биыл жағдай қалай? Ел ертеден қамданып отыр ма? Әлі де қаперсіз бе? Үкіметте осы қарауытынға қатысты арнайы жиын өтіп, жағдайды бақылауда ұстайтын арнайы штаб құрылды. Жылдағыдай халық жыларман күйге түспес үшін үкімет басшысы тиісті министрліктерге қатаң тапсырма берді. 14 мыңнан тоннасы қара жыра августтың 3-нен бастап келіп жатыр, тоқтамаймын. Сол 3-нен бері шамамен қанша тонна түсірдің? Онысын білмеймін мен, оны есептеп. Әр келгенде неше? 3 вагон, 4 вагон, 5 вагоннан солай келіп жатыр. Осы кезде шаңдатып бір көлік көрінді. Тоқтаттық, сөзге тарттық. Қазыбек тапсырыспен жұмыс істейді екен. Яғни қоймадан көмір толтырып алып, сұраныс берген адамға жеткізеді. Қайда бұл енді? Жеке тұрғын үй ма, неге немесе басқа жерге ма? Жоқ, меншіктеге, меншіктегі кісілерге. Сол кісілерге апарып жатырмыз. Бүгіндікке неше тасымал жасадыңыз? Бірінші рет. Вагон жаңағыны қойды ғой. Сол бірінші рейс. Үкімет көмірге биыл ерте көңіл бөлді. Көз қыс айларына дайындықты пысықтап, тиісті министрлікке тапсырма жүктеді. Жалпы соңғы 7 айда 60 миллион тонна көмір өндірілген. Өткен жылдың көрсеткіші жоғары дейді. Қатты отынның 32,5 миллион электроэнергиясы станцияларына тисе, экспортқа 15 миллион тоннасы кетеді. Ал коммуналдық тұрмыстық қажеттіліктер мен тұрғындарға 5,5 миллион ғана бөлінді. Енді соны талан-таражыға салмай, құнын қолдан қымбаттатпай, қалыпта ұстау үшін штаб құрылды. Министерство по инвестициям и развитию на еженедельной основе. Инвестициялар және даму министрлігі апта сайын көмірдің өндірілуі мен жөнелтілуін жіті назарда ұстап отырады. Сосын коммуналдық тұрмыстық сектор мен тұрғындарға дұрыс жеткізілуіне де мән береді. Министрліктің міндеті мұнымен бітпейді. Қазақстан темір жолы компаниясымен бірлесе, аталған жерлерге тапсырысқа сай жетіп тұр ма, соны да күнара бақылайтын болады. Қадағалау орталықтан ғана болмайды. Жергілікті атқарушы органдарда әр аудандағы жағдайды назарда ұстау тиіс. Сондай-ақ көмірдің қоры туралы үздіксіз мәлімет ұсынып, жартай сайын тапшылық болмаумен пысықтап отырады. Ал енді халық былтырғыдай көмір таппай тентірей ме, әлде қорасын отынға толтырып жаны жай таба ма, оны енді қылышын сүйретіп қыс келгенде көреміз. Ақмола облысында 300-ден астам жастың басын қосатын республикалық білім лагері жұмысын бастады. Оған қатысушылардың арасында жастар ұйымдарының көшбасшылары, кәсіпкерлер, Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының тізіміне енгендер бар. Шараны ақпарат және коммуникациялар және қоғамдық даму министрліктері бірлесе ұйымдастырып отыр. Топырақсызда өсімдік өсіруге болады. Химик әрі зерттеуші кәсіпкер Диас Тастанбеков аэропоника тәсілімен мол өнім беретін жылжай кешенін ойлап тапқан. Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына енген ғалым Зерендідегі жазғы лагерге арнайы шақыртумен келді. Елдің түкпір-түкпіріне жиналған жастарға серпін беріп, ғылым жолындағы тәжірибесімен бөлісті. Қазақстанда жер көп, несін топырақсыз өсіресің деп. Бірақ та көп адам білмейді және сезбейді. Қазақстанда су тапшы екен. Маған сенбесеңіз, оқысаңыз болады. Сондықтан осы өсі тәсіл аэропоника деген Қазақстанға да қажет. Форумға Диас сияқты жастарға жігер сыйлаған өзге де тәжірибелі мамандар келді. Олардың қатарында соңғы технологиялар туралы айтып берген Зерде холдингінің өкілдері, қызықты тренингі мен қонақтардың назарын жаулаған жастар ғылыми зерттеу орталығы директоры Талғат Қалиев те болды. Ал қатысушылардың әрқайсысы белсенді, әрбірі талантты. Ең бастысы Қазақстанның түкпір-түкпірінен, өңір-өңірден келген көптеген керемет ойлары бар позитивті жастармен танысып, ой бөлісіп, идея ақылдасып, солармен өзіміздің ой өрісімізді кеңіту арқылы осы цифрлы Қазақстанды қалай дамытуға болады, Қазақстанды қалай цифрландыруға болады, сол жөнінде көптеген идеяларды бөлісіп бір-бірімізбен
креативті жастармен бірігіп осындай өте тамаша лагерь болып жатыр. Білім беру лагері 2 апта бойы өтеді. Ол 3 ауысымнан тұрады. Алғашқысы Digital ұрпақ деп аталады. Мұнда еліміздің барлық өңірінен келген жастарға сандық заманауи озық технологиялармен жұмыс жайлы дәрістер оқылады. Екінші ауысым жаңғыру трендтері. Бұл кезең мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласына арналмақ. Бизнес цифры деп аталатын соңғы ауысым жастар арасында кәсіпкерлікті дамытуды көздейді. Белсенді жастардың жаңа формада, жаңа бағытта қандай ойлары бар, соларды бүгін естіп, осы жерде естіп, соны ары қарай жүзеге асыру мақсатында өзіміздің ойларымыз сода. Бұл лагерь енді бірінші рет өткізіліп отыр, бірақ негізі халықаралық тәжірибеде бұндай лагерьлер көп жерде өткізіледі. Біз республика деңгейінде бүгін бірінші рет өткізіліп отырмыз. Менің ойымша бұл бастамасы, бұндай лагерьді жыл сайын өткізуге болады. Бірінші ауысында IT-технологиялар жайы айтылады. Сондықтан осы салада еңбек етіп жүрген жастар үшін шарапаты мол шара болды. Өйткені олардың өз жобаларын бастауына жаңа жолдар ашылады. Бүгін облыс әкімі Алтай Көлгінов Зеленов ауданында болып, далалық жұмыстармен танысты. Сондай-ақ шаруа қожалықтарын мазалап отырған мәселеге қанығып, шешу жолдарын қарастырды. Қазір Зеленов ауданында далалық жұмыстардың қызған кезі. Бүгінде диқандар күздікті жинап алып, жаздық бидайға орақ салған. Аптап ыстық пен жауын шашының аздығы өнімділікке әсер етпей қоймады. Бүгінде шаруалар орташа есеппен гектарына күздіктен 15, жаздықтан 7 центнерден алуда. Күздік бидайды енді оған былтыр 50-ге шейін бермеді. Былтыр 15 жыл қалай болды? 14 жыл қалай болды? Оны сол кезде 20 мың айласында алып жүрдік. Одан жақсы болды. 2 жыл сол жақсы болды өткен күздік бидайдың. Ну, биыл нашар болды. А былай қазір өзі кірісіп кетті қайтадан егуге. Күздік қанша егіп жатырсыздар? 7 мың гектардай жоспарлап отыр егуге қарапарға. Оң жағында сұрып, иә, жаңа көрдім жолда. Былтырғыдан көп па көлем? Көлемі көп, иә. Қаншаға көп? Где-то 30% көбейтіп отыр. 30%. Иә, біз қазір сол көлемді көбейтуіміз керек. Енді біздің ауа райына сәйкес ыңғайлануымыз керек қой біз. Аудан бойынша дәнді дақылдар алқабы 230 мың гектар болса, соның 104 мыңы орылған, яғни далалық жұмыстың 40% орындалған. Күн райын өзгертпесе, қалған ырыстада ысырапсыз жинап алу жоспарда. Ал майлы дақылдардың шығымы жақсы, сондықтан мол өнім күтілуде. Шикізатты өткізетін кәсіпорын да дайын. Теректі ауданындағы май зауыты тиімді шарттармен күнбағысты қабылдағалы отыр. Осы орайда облыс әкімі майлы дақылдар алқабын арттырудың маңыздылығын атап өтті. Өзіңіздің егісіңіз бар, зауыт бар, нарықта сұраныс бар. Соны неге өзіміз дұрыс қолданбаймыз? Кеңейтуге болады ғой көбейтіп. Әрине, әрине, әрине. Биыл мысалға сіз енді 3.5 мың майлы дақылдар еккен болсаңыз, келесі жыл қанша 8 мыңға дейін жетсін деп отырсыз? Соны қолдап отырмыз, иә. Ол енді жобамен енді ауа райына да байланысты ғой. Биыл қанша жоспарлап отырсыз өнім? Өнім майлы дақылдар мен жалпы. Иә, майлы дақылдар. Біз сізге мына баратын мына күнбағыс сіздің зауытқа барады. Оның үстіне точно береді биыл. Ну, оның үстіне а біздің қанша өнім шикізат керек зауытқа? 40 мың жалпы. Сіз 10 мың, 4-тен 1-ін ғана айтып отырсыз. Иә, 10% тек қана. Қалғандар енді біздер басқа. Біреуден сатып алғанша өзімізге пайдалы емес пе? Әрине, әрине, өте әрине. Вот соған жұмыстанамыз ғой енді. Енді қолын келгенше біздер соған пайдаланып отырмыз. Техника жаңалып отырмыз қазір. Америкадан, Аргентинадан, сосын гибридтер. Аймақтағы ауыл шаруашылығының адамы ширақ болғанымен түйткілдер де жоқ емес. Солардың бірі кадр тапшылығы. Бүгінде аудан шаруашылықтарында агроном, топырақ зерттеуші, технолог сияқты мамандықтар қат. Мал өзінен өзі мал болмайды, оған қарайтын адам керек қой, күтетін адам керек. Егер оған дұрыс айлық берсең, ол жасай алады. Яғни қалада жүріп, жұмыс іздеп жүргенше, ауылда келіп, жұмысың бар, қаражатың бар, ақшаңды тапта барып, қалаға барып, қаражатын жұмсай бер. Тағы бір жауыр тақырып жолдың жоқтығы. Облыс әкімі бұл мәселенің де ұдайы назарда екенін атап өтті. Енді жолдың мәселесін көріп отырсыздар ғой, енді жолдың мәселесі қазір. Железный необходимый хотя бы. Дұрыс та деңгейге көтердік қой. Елбасы қолдады. Енді жылдан бастап мына Сайқынға Хан ордасына дейін 336 шақырым жолды бастаймыз. Президент 3 жылда бітіріңдер деді сол жолды. Үкімет қазір үлкен қаражатты бөліп отыр. Орынборға баратын жол 144 шақырым. Оның да жобасын бастады. Тек жобалық сметалық құжаттама биыл 600 миллион теңге бөлінді. Келесі жылы жолдың енді мәселесі ол. Ең негізгі күретамыр жолдар аудан орталығына баратын жолдардың бәрі жасалады. Облыс орталығында жол жасалынып отыр. Бұл жерге де кезек келеді. Біз қазір мына аудан орталығында жолды биыл мынау жекеменшік мемлекеттік әріптестікпен жасаймыз. Сосын барып осы жаққа келеміз.
Шаруашылық жетекшілермен кездесуде өңір басшысы бір кәсіпке байланбай, саланы әр тараптандыруға шақырды. Мұның өзі аграрлық сектордағы өнімділікті арттыруы тиіс. Мәселен, облыстағы ірі қара санын 2 жылда 1 миллионға жеткізу жоспарланып отыр. Бұл ет экспортын өсіретуге түрткі болады. Бұған қоса егін мен мал шаруашылығын дамытуда мемлекеттік бағдарламаларды кеңінен пайдалану нақты нәтижесін бермек. Рауан Дели, Нұрлан Идиров, Алтынбек Қабделов, Ақжай арнасы. Шыңғырлау ауданында өзекті мәселелер кезең-кезеңмен шешімін табуда. Қызмет көрсетудің жаңа түріне көшу үшін сан салаға сандық жүйе енгізілуде. Бүгінде ауданның ресми сайты үн қатысу алаңына айналған. Тұрғындар жолдаған өтініштер ескеріліп, жұмыс жоспары әзірленген. Жолдарды жөндеу, жаңа тұрғын үй салу жұмыстары жалғасуда. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте баяндалды. Тұрғындардың барлық ұсыныс тілектері ескеріліп, 2020 жылға дейінгі ауданды дамыту бағдарламасы әзірленген. Бұл сапалы ауыз сумен жабдықтау, көгілдір отынмен қамтамасыз ету, тұрғын үй құрылысы және ауыл шаруашылығын дамыту мәселелері. Мәселен, тек өткен жылы ауданы 3000 шаршы метр болатын 39 үй қолданысқа берілген. Әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылар, жетімдер және жас мамандар қоныс тойын тойлаған. Қазір ауданның 4 елді мекенінде 3 қабатты баспана мен 2 пәтерлік 10 үй құрылысының жобасы қаралуда. Ауылдықтарды таза ауыз сумен қамту көрсеткіші 79%-ға жеткен. На сегодняшний день 79%. Екі күн бұрын Ақшап ауылына ауыз су құбыры тартылды. Ақбұлақ бағдарламасы бойынша ауданның екі ауылын орталықтандырылған су жүйесіне қосу жұмыстары жалғасуда. Бұл жұмыстар аяқталғанда көрсеткіш 86%-ді құрайтын болады. Ал келер жылы 4 елді мекенді таза ауыз сумен қамтамасыз ету көзделген. Жоба іске асқанда көрсеткіш 97%-ға жетеді. Ауданда нұрлы жол бағдарламасы бойынша елді мекендерді абаттандыру ісі қарқын алды. Жаңа атамекен шағын ауданын салуға тиісті қаражат бөлінген. Сондай ақ темір жол вокзалы алаңын жаңарту жоспарланып отыр. Аудан орталығындағы жол құрылысы жүргізілуде. Былтыр 8 жол жаңа кейіпке енді. Көшелердің 50%-ына асфальт жамылғысы төселген. Бұған дейін есептік кездесуде бірнеше рет айтылған облыстық маңызы бар Шыңғырлау, Ақшат, Сегізсай жолын күрделі жөндеу мәселелері өз шешімін тапты. Ауданда игерілмей жатқан ауыл шаруашылығы алқаптарын түгендеу үрдісі қарқынды жүзеге асуда. Бүгінде 4000 гектар жер мемлекет қорына қайтарылған. Жер учаскелер конкурстық жүйеде беріледі. Алғашқы конкурс қазан айында өткізілмек. Гүлдана Юпова, Ербол Мендіғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжай арнасы. Жаз бойы бақша баптаған бөрілік диқандар өнімдерін саттыққа шығарды. Жергілікті картоп, көкөніс, қауын-қарбызға сұраныс жоғары. Бұған қоса шаруашылықтар үшін сенбі сайын жәрмеңкелері өткізіліп тұрады. Саланы дамытуға мемлекеттік бағдарламаның септігі тиді. Өңірде әр сенбі сайын өткізіліп келе жатқан ауыл шаруашылық жәрмеңкесі де шаруаларға мол мүмкіндік. Толығырақ тілші тарқатсын. Михайлов аудандағы ірі шаруашылық. Бастапқыда пияз өсірсе, кейін дақылдар түрі артты. Бүгінде қарбыз, қауын, қызанақ, қияр, бұрыш өсіріледі. Отва өзенінің жағасында жайғасқан шаруашылық үшін биылғы жыл өнікті болды. Қазір жиын терім жұмыстарының қызған шағы. Вроде удается, но вот. 28 гектар алқапқа бақша салдық. Жыл сайын егінді жеріміз ауысып отырады. Қарамағымызда 4 адам жұмыс істейді. Бүгінде пияз бен қияр саттыққа дайындық үстінде. Биыл қарбыздың бархан деген түрін өсірдік. Жергілікті халыққа таза, ешқандай қоспасыз өнім ұсынамыз. Сондықтан да біздің көкөністеріміз үлкен сұранысқа ие, бағасы нарықтағыдан төмен. Аудандағы көкөніс және бақша алқаптарының аумағы 50 гектарды құрайды. Ал аталған кәсіппен небәрі 6 шаруашылық шұғылданады. Сондықтан аудан басшылығы мемлекеттік бағдарламалар арқылы осы саланы дамытуды мақсат етіп отыр. Түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Мына диқандардың өзінің көздері жетіп жатыр. Осы сұранысқа ие екен, жақсы кіріс кіретін. Өйткені мынау біздің ауданымыздың жергілікті өсірілген қарбыз қауынға сұраныс көбейіп келеді. Агроөнеркәсіптік кешенді дамыту бағдарламасына сәйкес ауданда 1292 гектар суармалы жерді қолданысқа беру көзделіп отыр. Мұның өзі бақша, көкөніс, сондай-ақ мал азықтық дақылдарының алқабын арттыруға септігін тигізбек. 270 гектар Бумакөл ауылдық округінде құжаттарын рәсімдеп, табиғат қорғау басқармасына тапсырдық. Енді 2019 жылдар құрылыс жұмыстарын басталады деп ойлап отырмыз. Онда бақшадан басқа картоп, басқа көкөністер өсіруді жоспарлап отыр. Жарсуат ауылдық округінде 800 гектар, Өспен ауылдық округінде, Приорал ауылдық округінде, яғни осы аталған жағы ауылдық округтерінде бұрын кезде кеңес дәуірінде қолдан тұрған суармалы жерлерді
осы бағдарлама аясында біздер қалпына келтіріп, дихандардың қолдарына беруіміз керек. Жергілікті дихандар өсіріп өндірген бақша дақылдары аудандық қажеттілігінің жартысын ғана өтейді, тесінше қалғаны шеттен тасылады. Осы оқылықтың орнын толтыру мақсатында жергілікті шаруалар іскер бағдарламасына қатысып, бау бақшасын жайқалтпақ. Бұған қоса апатты жағдайдағы су қоймаларын жөндеу және жаңадан салу жұмыстары да қолға алынады. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Ақжайық арнасы. Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде Қазақ ұлттық аграрлық университетінің профессоры, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясы мен Ресей ғылым академиясының академигі Елешев Рақымжан Елешұлының 80 жасқа толу мерейтойына орай ғылыми кеңес өтті. Саналы өмірін сапалы білімге арнаған академик туралы толығырақ келесі сюжетте. Мектеп қабырғасынан бастап, ғылым білімге деген құштар көңілмен ерекше дараланып, көзге түскен Рақымжан Елешұлы Қаратөбе ауылына қарасты Саралжын ауылында дүниеге келген. Сан жылдар бойы агросаланы өркендету жолында толассыз еңбек етіп келеді. Рақымжан Елеш туралы айтатын болсақ, ол кісінің жетістіктері де, жасаған еңбегі де таусылмас көп. Әлі күнге дейін осы кісі өзінің тәжірибесін таратуда. Рақымжан Елешұлы бүгінде агрохимия ғылымының көшбасшысы. Ұзақ жылғы ғылыми зерттеулердің нәтижесінде 12 монография, 450-ден астам ғылыми еңбек шығарды. Адамның адамгершілігі тындырған ісіменен, астында артында қалдырған ізіменен өлшенеді. Тәрбиесіз алған білім ол адамға ертелігеш апат әкеледі дейді. Сондықтан әр уақытта да жастар тәрбиелегенде білім бергенде тек қана білім емес, оған тәрбие беру керек. Академик Рақымжан Елешұлына 1998 жылы ғылым мен ғылыми педагогикалық қызметтерде сіңірген еңбегі үшін Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағы беріліп, 2005 жылы Қазақстан Республикасы президенті жарлығымен құрмет ордені берілсе, ал 2010 жылы парасат орденімен марапатталды. Жұмысшы мамандықтарын меңгертуде тәлімгерлік әдісі енгізілуде. Осы орайда облыстық білім басқармасы мен кәсіпкерлер палатасының ұйытқыбылуымен Орал трансформатор зауытында секциялық отырыс өтті. Облыстық тамыз конференциясы аясында ұйымдастырылған жиынға техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының педагогтары қатысты. Кәсіптік техникалық колледждерге тәлімгерлік әдісін енгізу маңызды, себебі бұл бәсекеге қабілетті маман даярлауға мүмкіндік береді. Қазір 8 салада дуалды білім беруді дамытуға бағытталған жол картасы негізінде кадрлар 21 мамандық және 28 біліктілік бойынша дайындалады. Оқытушылар мен әлеуметтік серіктестердің пікірінше тәлімгерлік мектептің берері мол. Производственного обучения. Сюда приходят студенты. Оқуға колледждердің 3-4 курс студенттері қатысады. Олар теориялық білімдерін кәсіпорында тәжірибемен ұштастырады. Олардың басым бөлігі жұмысшы мамандықтар. Яғни олар оқудың 60% өндіріс орнында өткізуі керек. Бүгінде өңірде дуалды оқыту жүйесіне 78 кәсіпорын қатысады. Олардың ішінде қоғамдық тамақтану, автокөлік, ауыл шаруашылығы, электрмен қамтамасыз ету сынды салалар бар. Бұл әдіс оқуын тәмамдаған колледж түлектерінің оңай жұмысқа орналасуына мүмкіндік береді. Заманауи техникамен жұмыс жасағасын, біздің болашақ түлектерде қызығушылық артып, өз мамандығына сүйіспеншілігі туындайды деп есептеймін. Көпшілігі осы практика өткен жерлерінде, тәлімгерлік өндірістік машықта өткен жерлерінде жұмысқа қалуға өздерін ниет білдіріп атады. Осы оң әсерін тигізіп, сол себептен біздің еңбек орналасу көрсеткішті жоғарылай түсіп отыр. Жалпы енді осындай жағдай жасаған, арнайы цехтар ашқан, арнайы кабинеттер, зертханалар ашқан өндіріс орындары қатары саны артып отырса, бізде енді сол бағытта жұмыстанып жатырмыз. Қазір ірі кәсіпорындар шаруа қожалық иелерімен 1600 келісім шарт жасалған. Әлеуметтік әріптестердің бірі Орал трансформатор зауыты. Толық автоматтандырылған зауытта электротехникалық жабдықтардың сан түрі құрастырылады. Кәсіпорында тәжірибеден өтіп, еңбекке араласқан жас көп. Тағайындалған тәлімгерлерге қосымша ақы төленеді. Жас мамандарды практикаға қабылдаймыз. Оларды осы зауыттың ішінде станоктарға наставниктер үйретеді. 20% жұмысшылардың бәрі олар колледж және де университет бітірушілері. Бізге көп сұраныс болып жатқан мамандықтар олар сварщиктер, операторы, токарных станков, индустриалдық колледж және де қазіту университетімен келісім шартымыз бар. Дуалды обучение бойынша. Келешекте еңбек нарығына қажет техникалық және ауыл шаруашылығы мамандарын даярлауға басымдық беріледі.
Гүлден Аюпова, Рустем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжай арнасы. Бөке Ордасы ауданының Ұялы ауылында өрт сөндіру бекет ашылды. Мұндағы мақсат шалғайдағы дала өрттерін дер кезінде сөндіру. Бекетті жарақтандыруға аудандық бюджеттен 6 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Ұялы аудан орталығынан 180 шақырым қашықтықта жатқан Шалғай ауыл. Оқыс оқиға болған жағдайда өрт сөндірушілерді шақырту бос әурешілік. Сондықтан бекетті ашу бұрыннан көтеріліп келе жатқан мәселе болатын. 7 адамнан тұратын жасақ өрт сөндіру көлігі және трактормен жарақтанған. Бекет Ұялымен қатар көршілес Бөрлі, Саралжын сияқты ауылдарға қызмет көрсетеді. Соңғы кездерде құрғақшылыққа байланысты, мынау күннің аптап ыстығына байланысты өрт жиі болып жатыр. Ол енді ауылымызға елімізге осы аудан көлеміне үлкен шығынын келтіріп жатыр. Мінекей ауылымызға өрт сөндіру техникалар келіп жатыр. Жеті ауылымыздың тұрғыны осыған байланысты оқып келді, біліктілерін көтеріп келді. Өзгенің көлігін айдап кеткен 8 жасар бала туралы бір апта бой айтылды. Оқиға бір емес бірнеше рет қайталанған ескеріліп, кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі комиссияның кезектен тыс отырысы өтті. Комиссия мүшелері оқиғаның себеп салдарын талқылап, баланың өзімен және әкесімен сөйлесті. Одан әрі оның мұндай бұзықтық жасамау үшін қажетті шараларды қолға алуды шақырды. Бұл балалықпен жасалған бұзықтыққа ұқсамайды. Өйткені бала мінген көліктерге зақым келді. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Бірақ тентектің бұл әрекеті қайғылы жағдайға әкеп соғуы мүмкін еді, дейді комиссия мүшелері. Бас қосқандар бүлдіршінге осыны айтып түсіндіруге тырысты. Анығында мұндай қадамға Николайды бастапқыда ересек достары итермелеген. 6-шы сыныпта оқитын досым Никита есік ашық қалған көлікті көріп, айдап көрдеді. Екеуміз көрші тұрамыз, бір мектепте оқимыз. Николай бір үйдің жалғызы болғандықтан ата әже әке шеше қамқорлығына бөленген. Ол ересектердің пікіріне құлақ асады. Сондықтан балақайдың өзгенің темір тұлпарын тақымдауына достарының итермелеуі әсер етуі мүмкін деген пікір айтылды. Сол себепті әкесі ұлының жасөспірімдермен қарым-қатынасына жете көңіл бөлуі керек. Бұдан бөлек баланың бос уақытын тиімді ұйымдастыру қажеттігі сөз болды. Бұған дейін баламмен бірнеше рет сөйлестім. Үйдің жанында ойнап жүріп, жоқ болып кетеді. Техникалық мектепке жазарып, үйірмелерге қатысуын қадағалайтын боламын. Жол көлік оқиғаларына байланысты қылмыстық іс қозғалған. Николайдың әкесі енді материалдық шығынды өтеуі тиіс. Мектеп әкімшілігі мен сынып жетекшісі оқушыны отбасында жақсы жағынан сипаттайды. Алдағы уақытта олар баланы дұрыс жолға салып, мәселені бірлесіп шешуге дайын. Десек те ұлына лайықты тәрбие бермеген ата-анасы әкімшілік жазаға тартылады. Егер бір рет болса, біз ескертумен шектелер едік, бірақ бұл бірнеше рет қайталанды. Сондықтан ата-аналық міндеттерін дұрыс орындамаған әке-шешесін жауапкершілікке тарту туралы өтініш жазамыз. Айта кету керек, бала бұл әрекетін тағы қайталаған жағдайда әке-шешесі ата-ана құқығынан айырылады. Гүлден Аюпова, Алмас Адетов, Алтынбек Абделов, Ақжай арнасы. Жас жанұя Азат пен Асылдың шаңырағында 8 бала дүниеге келді. Бұл отбасындағы 2-ші егіздер. Отау иелерінің екеуі де балалар үйінің түлектері екенін ескерсек, сәбилерді перзентханадан алып шығу, киіндіру оңай шаруа емес. Осыған орай жастарға облыстық телеарна ұжымы мен Гера әйелдер клубының мүшелері қолдау танытты. Бірлесіп сәбилерді перзентханадан шығарып, кіндік ата мен кіндік шеше атанды. Егіз сәби тамыздың 8 күні дүние есігін ашты. Жас ананың толғағы ауыр болып, дәрігерлер ота жасауға тура келген. Түптеп келгенде бәрі сәтті аяқталды. Бүгінде нәрестелердің де анасының да дені сау. Телеарна ұжымына кіндік ата мен кіндік шеше болу туралы ұсыныс жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтан түскен болатын. Әрине жастардың тілегі жерде қалмады. Жауапты міндетті атқаруға арна ұжымы тегісте атсалысты. Сәбилерді қажетті киім-кешек, жаялық, жүргекпен қамтып, қолдан келгенше көмек көрсетті. Сондай-ақ ізгі іске Гера әйелдер клубының мүшелері де үлес қосты. Тоже являемся многодетными мамами. Өзім де көпбалалы анамын. Сондықтан сәбилерді өсіріп өндірудің түйткілді тұстарын бір кісі білемін. Ал Азат пен Асыл болса балалар үйінің түлектері. Оларға қолдау білдіруді міндет санадық. Әріптестерім болып бірігіп перзентханадан шығаруға көмектесіп жатырмыз. Бастысы бөпелер аман есен өсіп кетсін. Балалар үйінің түлектері Азат пен Асылдың отау құрғанына 7 жыл болған. Алғашқы егіз сәби дүниеге келгенде отбасыға шаңырақ жастар үйінен бөлме берілген еді. Енді міне екінші қайтары егіз босанғаннан кейін жанұя көп балалы атанып отыр. Тиісінше жатақханадағы бөлме тарлық етеді. Азат пен Асылдың қазіргі басты проблемасы тұрғын деп есептеймін мен. Себебі көрдіңіздер жаңағы 4 баланы андай аядай жерде
тәрбиелеу енді өздерің түсінесіздер ғой ата-аналарын. Соларға енді тұрғын үй жағынан тездетіп жаңағы үй алып кетсе енді жалпы Азат пен Асыл жақсы отбасы деп есептеймін өзім. Азат жұмыстан қорықпайды ешқандай. Өзінің балдары үшін қызмет етіп, еңбек етіп, нан тауып жүрген бала. Жастау үйінде тәрбиеленгенде сол кезде кезекке қойылған олар, содан бері қарай тұр кезекте. Егіздердің жағдайы үнемі дәрігерлердің қадағалауында. Өзге дегенде телеарна ұжымы да қос сәбидің өсіп өнуін ұдайы назарда ұстап, қолдап отырмақ. Рауан Дели, Нұрлан Идиріп, Алтынбек Қабделіп, Ақжайық арнасы. Құрметті көрермен, егер оқыс оқиға қызық жағдайлардың куәсі болсаңыз, бізбен бөлісуге болады. WhatsApp-тағы телефон нөміріміз 837-264-15. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың oraltv.kz сайтынан және экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшаларынан қарай аласыздар. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осылай түйінделді. Назарларыңызға АЕ дизайнерлік студиясы жеке кәсіпкерлігінің қолдауымен ауа райы мәліметі ұсынады. Өңіріміздің басты арнасымен бірге болыңыздар. Бесінші тамызға арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Федоровкада күндіз 28, түнде 15 градус жылы. Ақсайда күндіз +31, түнде +12. Шыңғырлауда күндіз +33, түнде +13 градус. Қаратөбеде күндіз 32 градус ыстық, түнде 18 градус жылы. Жымпитыда күндіз +31, түнде +17. Чапаевта күндіз +30, түнде +15. Жаңақалада күндіз 31, түнде 18 градус, нөлден жоғары. Сайқында күндіз 30 градус ыстық, түнде 16 градус жылы. Жәнібекте күндіз +29, түнде +15. Қазталовта күндіз 28, түнде 14 градус, нөлден жоғары. Тасқалада күндіз 27, түнде 15 градус жылы. Переметныйда күндіз +29, түнде +17. Облыс орталығы Оралда күндіз 30, түнде 15 градус, нөлден жоғары.